Қарағандыдағы шахталардың бірінде кеншілер өткен түні ереуілге шықты. 44 адамнан тұратын ауысым басшылық жалақы бойынша жиналған қарызын қайтармаса жер бетіне көтерілуден бас тартты. Киров кеніші қаржылық қиындықтарға тап болып жүрген Гефест қауымдастығына қарасты. Ашынған шахтерлер проблемаларын жұртшылыққа жеткізу үшін журналистерге жүгінген. Тілші репортажа. Шахта аумағына кіре берісте тыныштық. Кәсіпорынның жұмысы ереуілге орай тоқтап қалғанын бірден аңғару қиын. Тек басшылықтың журналистерді кіргізбеу жөніндегі бұйрығы ғана бір шикілік бар екенін көрсетеді. Дегенмен кеншілер өз мүдделерін қорғауға бекінген. Здравствуйте, проходим. Проходим в здание. Мы вас вышли проводить. Ондаған кенші журналистерді шахта ғимаратына бастап апарды. Олардың әріптестері 12 сағат бойы жарты шақырымдық тереңдіктен көтерілуден бас тартыпты. Кеншілердің талабы бір – жалақының уақытында төленуі. Шахта жұмысшыларға тамыз айындағы айлықтың бір бөлігін бермеген. Қыркүйектің жалақысын алатын кез келді. Сондықтан қажыған кеншілер аяқ асты наразылық шарасын ұйымдастырады. Азғана айлығымызды уақытында төлесе ғой. Әрине жалақыны көтеру туралы талабымыз да бар. Бірақ кәсіпорынның көмір өндіру көлемі бойынша да қаржылай да проблемалары баршылық. Бұл шақтада кеншілер ең төменгі жалақылы декен. Жер астында жұмыс дейтіндердің айлығы 70 мың тенге. Ал олардың арсылар металл кенішіндегі әріптестері үш есе артық алады. Қазандықтағы жұмысшылар тіпті 40 мың тенгеге еңбек етеді. Барлығы да басшылықтың құрғақ уәдесінен әбден шаршадық деп ашынады. Сенбейміз ешкімге де. Жиналыста үнемі уәде беріледі. Қашан бітеді уәделері? Бұл жолы да шахта жетекшілері жақын уақытта берешек көтерілетінін айтып, кеншілерден ереуілді тоқтатуды сұрады. Кеншілер кәсіподақ комитеті төрағасынан жаңа инвестор қол қойған хаттаманы алып, шахтаға түсуін сұрады. Сонда ғана жер бетіне шығатындығын айтты. Кеншілер 14 сағатқа созылған наразылықтан кейін басшылықтың жазбаша кепілдемесіне сенді. Түнгі ауысым шахтадан шығып, көмір өндіру жұмысы әрі қарай жалғасты. Егер де жаңа инвестор сөзінде тұрып, уәдесін орындаса, ереуілдер болмайды дейді жұмысшылар. Жігер Асберген, Әлия Сыздықова, Еркұлан Тойболдин, жетінші арна, Қарағанды.